Бәрі дұрыс тұр ма? Фон барлығы. Барлықтарыңызға сәлем достар, сіздермен бірге мен Тоқтар Әмірбек. Және достар, бұл менің арнамдағы түсіндірме сабақ рубрикасындағы алғашқы видеом. Бұл видеода мен сіздерге не айтамын? Қалай дұрыс видео түсіру керек, және қандай программамен видео түсіру керек, және де видео түсірудің біз білмейтін көптеген қыр-сырларын осы видеода сіздерге кішігірім айтып өтетін боламын. Ал ендеше дәл қазіргі сәттен бастап видеоға лайк басып, арнаға тіркелмеген болсаңыз тіркеліп кетіңіз. Ал ендеше көп созбай тезірек бастайық. Ең біріншіден сіздерге өздеріңізге қолжетімді, бағасы да қатты қымбат емес, ең бастысы өздеріңізге ыңғайлы ұялы телефон керек. Бір сөзбен айтқанда қумайтын телефон керек. Ал екінші кезекте сіздерге ыңғайлы фон керек. Ал фон міндетті түрде қызыл, оранжевый, сары, жасыл немесе қара түсті болу керек. Осы 5 түстің біреуі сіздердің фоныңыз болу керек. Ол міндетті түрде бір арнайы фон сатып алу емес. Үйдегі бар шыт мата болсын, қағаз болсын, кез келген нәрсемен ең бастысы сол түс шықса болды. Сонда ғана сіздің видеоңыздың артқы фоны әдемі болып, качественно шығады. Ал үшінші кезекте сіздерге микрофон керек. Әрине, арнайы видео түсіруге арналған микрофон алғанға не жетсін. Бірақ дегенмен де үйдегі бар наушникпен немесе бір екінші телефонды арнап, дәл осы мен сияқты екінші телефонмен запись жіберсеңіздер болады. Ал төртінші кезекте сіздерге осы видеоны монтаждайтын және барлығын қосатын арнайы бір программа, демек приложение керек. Демек көп адамдар қазіргі таңда KineMaster, Viva Video секілді астында жазу шығып тұратын видео жасап шығарады. Негізінде ол дұрыс емес. Мен өз атымнан сіздерге кеңес берейін. KineMaster Diamond атты приложение бар. Сіздер оны Play Market'тен, App Store'дан еш жерден жаза алмайсыздар. Ол тек қана Google'да бар. Дәл осы видеоның астында описаниеге соның ссылкасын тастап кетем. Сол бойынша кіріп жазып алсаңыздар болады. Ал егер білмей жатсаңыздар, келесі видеомда түсіндірме сабақ айтып өтетін боламын. Ал соңғы кезекте сіздерге өздеріңізге ыңғайлы киім керек, және де соған ыңғайлы жарық керек. Ол жарық міндетті түрде арнайы жарық емес, үйдегі бар фонарикті немесе бөлменің жарығының өзі болады. Ал ендеше мен осымен сіздерге 5 кеңесімді айтып өттім. Өзімнің сіздерге сәл болса да үлесімді қостым деген ойдамын. Ал ендеше келесі видеода көріскенше аман сау болыңыздар. Жарық болғаны міндетті түрде емес. Ал үшінші кезекте сіздерге микрофон керек. Әрине видеода алғаш барлықтарыңызға қатысты жібересіздер. Сонда екі видеоны